Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сыныптастар. Сендерді бүгінгі Наурыз мерекесімен құттықтайын деп едім. Құтты болсын Наурыз мерекелерің. Міне, бүгін елімізге, Қазақстанымызға Наурыз да келіп жетті. Наурыз мерекесі өзімен бірге жақсы ауа райын да алып келіпті. Қазақстанның барлық жерлерінде, интернетке бағынсақ, ауа райы жақсы, жылы. Бүгін біздің жақта да күн жылып тұр. Күн күлімсіреп, ашылып, жұмсақ мінезін көрсетіп тұр. Сол сендерді осы Наурыз мерекесінде сендерге зор денсаулық, таусылмас бақыт, жұмыстарыңа жеміс тілеймін, жанұяларыңа, балаларыңа, немерелеріңе, түгеліне амандық тілеймін. Тек қана осындай жақсы, тек қана жақсы осындай мерекелерде кездесе берейік. Енді осы биыл 40 жылдық мерекеміз, биыл мектепті бітіргенімізге. Енді Алла бұйырса, Аягөзде кездесеміз бе деп отырмыз. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Көріскенше, күн жақсы.